Павлодар қаласының мектептерінде орын тапшы. Облыс орталығындағы білім беру ошақтарында 3 жыл бұрын 39 мың бала оқыса, қазір олардың саны 45 мыңнан асады. Сәйкесінше халық тығыз орналасқан мөлтек аудандарда тапшылықты жою үшін жаңа мектептер салынып жатыр. Ал кейбір мектептерде керісінше бала саны аз. Мәселені шешу мақсатында жергілікті билік арнайы жоспар бекіткен. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. 120 жылдық тарихы бар бұл мектепте небәрі 600 бала білім алады. Норматив бойынша 800 оқушыға арналған. Бала саны өссе 1600-ден астам ұл-қызды қабылдауға мүмкіндігі бар. Қазақ мектебінде оқушы санын көбейту үшін бала бақшалармен жұмыс күшейтілген. Бізде бір ауысымдық мектеп, ол балаларға да бір жағынан жақсы жағдай жасалынады. Өйткені екінші ауысымда балаларымыз мектептегі әртүрлі үйірмелерге, секцияларға бірақ та екінші ауысым келіп жатса, әрине мұғалімдерді әкімшілікте қуана-қуана қарсы аламыз. Алзатон шағын ауданда бала емес орын тапшы. Мәселен, мектептердің бірі бұрынғы балабақша ғимаратында орналасқан. Жобалық қуаттылығы 180 орындық мекемеде 600-ден астам бала оқиды. Бүгінде Павлодарда 10 ірі мектепте орын тапшы, ал 9 мектепте бала саны аз. Мамандардың айтуынша, бұл уақытша мәселе. Профициттерді жою мақсатында сондай жоспар құрылынуда. Яғни, мысалға алатын болсақ, жаңағы Лермонтов бойында тұрған 43-34 мектептер жаңағы балалар саны артып түссе, оның жанында тұрған 6 мектепте бала саны аз. Мектеп территориясын қатысты жаңағы аудандарды, үйлерді бөліп тастау сияқты жұмыстар жүргізілуде. Жаңа мектеп 2,5 гектарлық жерде бой көтеруде. Жобаға сәйкес құрылыс жұмыстары 14 айдың ішінде аяқталуы тиіс. Дегенмен мамандар нысанды жаңа оқу жылында қолданысқа беруді көздеп отыр. А блогында негізінде оқу кластары бекітілген, Б блогында бастауыш сынып балалары 1-ші мен 4-ші кластың балаларынікі, а мына блог В, біз тұрған блог, онда астыңғы 1-ші этажында асхана, 2-3 этажында үлкен спортзал болады. Бұрын болған футбольный поле бар, соның реконструкциясы жаңадан жасаймыз. Су құбыры, канализация, вода провод дегендерді қайтадан жабдықтап, қайтадан қосамыз іске. Затон шағын аудандағы орта білім беру ошақтарында орын тапшылығы мәселесін жою мақсатында қазіргі таңда 3 қабатты мектептің құрылысы жүріп жатыр. Мамандардың айтуынша, қазіргі уақытта 2 корпустың 1-ші қабатының құрылысы аяқталды. Бұл ғимарат 350 оқушыға шақталған. Қолданысқа берілгеннен соң жақын маңдағы мектептердің жүктемесі айтарлықтай азаймақ. Қазіргі уақытта шаһарда 2 шағын аудан құрылыс алаңына айналған. Сәйкесінше жаңа мектептер қажет. Сарыарқа мөлтек ауданында апатты үйлер түсіріліп, 650 орындық мектеп салынады деп күтілуде. Сонымен қатар Павлодар қаласына қарасты Мойылды ауылындағы мектепке қосымша ретінде 350 орындық ғимарат бой көтермек. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.